Сәлеметсіздер ме оқушылар, бүгін қазақстан тарихынан өтетін сабақтың тақырыбы моңғол шапқыншылықтарының салдары. Дәптеріміз ашып, бүгінгі сабақтың тақырыбын жазып аламыз. Зерттеу сұрағы: Орта Азияға ең үлкен өзгерісті әкелген кімдер? Қыпшақтар ма, моңғолдар ма? Сабақтың мақсаты: моңғол шапқыншылықтарының Орталық Азияға, Қазақстанға әсері. Қазақстан территориясындағы саяси, мәдени, этникалық өзгерісті, Қазақстан аумағындағы мемлекеттердің басқару жүйесіндегі ерекшеліктері. Орта Азияға ең үлкен өзгеріс алып келген халық. Өткен сабақтан сіздер не білесіздер? Қазақстанға шабуыл кезіндегі моңғол әскерлерінің бағыттары. Моңғолдардың Орта Азияны жаулап алуының негізгі себебі: отырарды қорғаудағы қала халқының ерлігі. Оқушылар, ең алдымен біздің сайтын пайдаланып, моңғол шапқыншылықтарының салдарына байланысты бейне материал көретін боласыздар. Он үшінші ғасырда болған моңғол шапқыншылығы қазақ халқының этностық құрылымына, шаруашылығына, тұрмыс тіршілігіне, материалдық және рухани мәдениеттеріне кері әсерін тигізді. Қалалар мен ауылдар, жергілікті мәдениет ошақтары, кітапханалар жойылды. Егіншілік алқаптары мен мал жайылымдары, бау-бақшалар тапталды. Елімізде бұрыннан мекендеп келе жатқан ру тайпалардың қоныс аударып, өзге тайпалардың көшіп келуіне себеп болды. Дегенмен қазақ таласында жергілікті ру тайпалардың үлес салмағы басым болып қала берді. Олардың салт-дәстүр, рухани және материалдық мәдениеті, мұсылмандардың діни ұстанымдары сақталып қалды. Моңғол шапқыншылығы кезінде қалалардың қирауы, адамдардың қырылуы экономикалық және мәдени прогреске үлкен бөгет жасай алмады. Қытай хроникасында бұл тарихи оқиға туралы былай деп жазылған: Шыңғыс хан шығыс пен батысты байланыстыратын шекараларда өз ережесін жүргізіп, қамалдар мен бастиондарды жермен жексен етті. Осыдан кейін ғана экономикалық және мәдени қатынастар жақсарып, шығыс пен батыстың гүлдену кезеңі басталды. Сауда мен қалалардың өсуі осыған дәлел бола алады. Батыс Қазақстан арқылы жүрген оңтүстік Қазақстан мен Еділ арасындағы сауда-саттық ежелгі Үндістан мен Қытайға апаратын сауда жолдарын ашты. Орталық Қазақстанда бұл кезеңде қалалар қайта жанданып, ірі керуен сарайлары мен кесенелер салына бастады. Алтын Орда мен Қарақорым арасындағы керуендер, елшіліктер қазақ жері арқылы жүрді. Сондай-ақ қазақ даласында пошта бекеттері салынып, ауқымды кеңістікте хабар ошар тарату жағдайы жақсарды. Салық жинау үшін тұрғындардың жалпы санағын жүргізді, ортақ ақша бірлігін енгізді. Шыңғыс ханның яссы, жасақ заңдар жинағы тайпаралық қырқыстарды басуға және оларды қатаң тәртіппен бір билік астында жинастыруға бағытталды. Оқушылар, бейне материалды көріп аяқтадық. Ал енді тапсырма орындайық. Бірінші тапсырма: моңғол шапқыншылығынан кейін қазақ даласында болған өзгерістер. Яғни оқушылар, осы жерде сіздерге мәліметтер берілген, осының ішінен алты дұрыс жауап бар, яғни өзгеріс әкелген. Егер бірінші тапсырмамызды орындап болсақ, екінші тапсырмамызды орындайық. Екінші тапсырмам: моңғол шапқыншылығының жағымсыз жақтарын белгілеңіздер. Егер оқушылар, сіздер тапсырмаларды орындап болсаңыздар, бүгінгі біздің сабақ аяқталды. Сау болыңыздар.